Кейде бәрі бар. Бәрі керемет болғанда да адам байғұстың іші пысады ма, күтпеген жерден қылық шығаратыны бар. Жасы 50-ден асқанда Сайранның күйеуі күнде уақытында әзір тұратын дәмді тамақтан, кірше шыққысыз жарқыраған келісті үйінен, осы кезге дейін бір көрпені бөліскен әйелінен өз еркімен бас тартып кетті де қалды. Еркектің романы екі себептен өрбиді. Бәрі тамаша болса, немесе керісінше болғанда. Сәкеңнің жағдайы шынымен де кісі қызғарлықтай еді. Есейген ұл қызы бар, көлігі жаңа, үйінен бөлек жалға беретін пәтері, ағайынның ортасында басының сыйы да әжептәуір. Бәрі өзі басқаратын мекемеге жаңа қызметкердің келуінен басталды. Әдетте ұнатудың екі себебі болады. Адам келесі адамнан не өзін көреді, не өзін жоғын көреді. Өзінікі осының қайсысы екеніне Сәкең ой жіберіп жатты деймісің, әйтеуір сол қыз көзіне көрінбей қалса мазасы кететін болды. Оған ұнауға тырысып қасына жақындау үшін сылтау іздеді. Талдырмаш сұлу да бәле екен өзі. Осыны байқаса да тіксінген суық қабақ танытпады. Көздер түйісіп қалса төмен қарап болар-болмас жымиғандай болды. Сонысымен еліктіреді. Тіпті жас уағында Сәкең тап осылай алабұртпаған шығар-ау. Әйтеуір оны көргенде көңілденіп кетеді. Оңашада өзінен өз жиірек жымиятын болды. Есі ауысқаннан емес, оны көрген сайын ішінен осы өмірге келгеніне қуанатындай. Сезім барда кейде күнә жүретінін, тыйым бар жерде оның төртеуі барын білсе де, Сәкең екі арада бірдеңенің басталып келе жатқан соншама таңғаларлық көрінбеді. Және бұл қарым-қатынастың кез келген уақытта басталып, ойламаған жерден аяқталатынын да көз жететін. Бұл өмірде бәрінің де соңы бар ғой десе де, Сәкеңнің романтикалық саяхатыны аяқтағысы келмеді. Ұнатуын қоя алмады. Екеу ара әңгіме жарасты. Оның дауысы қандай десеңші, сыңғырлап тұрады. Күлкісі сиқырымен арбайды. Қайта-қайта естуден жалықпас еді. Сымбатты қандай. Осынша нәзік болып та жаратылады екен-ау әйел заты. Еркелігі қалмаған мінезі ше. Аузын бұртитып өкпелегені өзіне үйлесе қалған. Оған қараған сайын Сәкеңнің көзі қуанады. Өмір деген айналып келгенде тек қана міндеттен, мораль мен тыйымдардан тұрып, ақыр аяғында ажалмен аяқталатын бірдеңе деп, оның мәнін тым тарылтып жіберген қайсысы екен? Өмір деген махаббат екен ғой, бұны бір қолдаса, бұның айып емес деп тек қана романтиктер қолдар еді. Өйткені бұл романтик дегендердің жартысы миы бетімен кеткен жүгенсіз гормондардан тұратындықтан, олар махаббатты кезіктіргеннің өзі осы өмірдегі сирек кездесетін ғаламат емес пе дегеннен басқаны ойламасы анық. Сәкең де жас адамның жанына еніп, жас дененің қызуын сезінді. Бір жағынан әлеуметтік қоғам таңған, шамасы жеткен жас әйел алуды мақтаныш көрген, жаңа сәннің еліктіргені де бар. Қызметі соған сай жиған тергені бар еркек төсек жаңаласа, оны кім айыптайды? Шамасы жетсе алсын, жаңа әйелмен жаңа өмір басталады, жас әйелмен жасарады деп әуелейді айналасы. Сәкең де соңғы кездері жасарды. Адам кейде өмірді жаңа қырынан таныса да жасарады. Өйткені әуелі оның жүрегі қуанады. Жүрек қуанды деген қуаныштың молекуласы миға жиналды деген сөз. Айнаға жиі қарағыштауды шығарған. Сәкеңнің ойы де көбейген. Мүмкін бар мәселе өмірдің мәнін іздеуде жатқан шығар. Сөйтіп Сәкең жарты ғұмырын бірге өткізіп, осы кезге дейін бұған ненің жақсы, ненің жаман екен айтып, кіммен араласқан дұрыс, кіммен араласпау керектігін үйреткен әйелін тастап, өзі жас, әлі өмір танып үлгермеген тәжірибесіз, ақымақтау, сонысымен сүйкімді ғашығына асықты. Өзінің осы кезге дейін жинаған өмірлік білімі мен тәжірибесін сонымен бөліспекші болды. Баяғыдан бері қасында келе жатқан әйелінің алдында бұл қиындау. Бұны бес саусағындай білетін Сайранның көзі бұны жаңаша бағалай алмады. Ал жас әйелінің алдында Сәкең жас әрі сергек, жайдары күші тасып тұрған күйде көрінеді. Соның алдында ғана шашын ақ түссе де, ішкі дүниесі жас. Алғаш үйленгенде бұл жас жігіт еді. Өмірді жаңа бастаған.
тірліктің есебіне шорқақтау, кей сәтте өзін сенімсіздеу көрінетін Сайра екеуі кейде тату, кейде қату, кәдімгідей ел қатарлы тұрды. Кейде мінездері үйлеспей, ашулары қатар келіп, аядай пәтерде дауылдары көтеріліп, Сайраның бірнеше рет әкесінің үйіне кетіп қалған кезі де болған. Жастық пен ақымақтықтан аяғы салғаннан бері балалардың жанына жарақат салмас үшін ажырасуға бармағанын, солар ештеңеден таршылық көрмесін деп тыным көрмегенін ешкім жоққа шығара алмайды. Екеуінің қаншама жылы бірге өтті. Тіпті жүректерінің қағысына дейін ұқсап кеткендіктен ол Сайраны әлі де жек көрмейді. Ең жақыны да сол екенін біледі. Әлсіз тұстарыңды көрген, кешіре білген, қиындықтан өтуге, жаңа қасиеттеріңді ашуға көмектескен адам бара-бара туысың сияқты болып кетеді екен ғой. Туысыңа қайдан ғашық бола аласың? Сәкеңнің басы қатты. Екі әйелі қатар ойлайды. Екі әйелдің сөзі мен әрекеті бір-бірімен мүлдем келіспейтін, ештеңеге қуанбайтын. Жоқ жерден бір мәселе тауып алып, күңкілдеп жүретін үлкен әйел мұны тергеп болатын. Кешіксе де телефонмен ұзақ сөйлессе де күмән келтіре беретін, тексере беретін. Еркекке әр уақытта еркіндік керегіп тұрады. Ал жас әйел үшін жердің бетінде Сәкеңнен асқан қалжыңбас жоқтай. Мұның әр айтқан қалжыңына шексілесі қатып күліп, мұның қуанышы мен жеңісін өзінікіндей көріп, құрбыларының алдында мақтанатын. Сол кезде Сәкең жас әйелдің әдемі көздеріне қарап отырып Сайраны ойлайды. Оның бұған дәл осылай еркелей, қиыла қарағанына қанша жыл болды екен? 20, әлде 25 жыл ма? Адалдық дегенің өзі көп жағдайда өзін тыйым салу. Өзіне тыйым сала алмайтын түсінген Сәкең ақырында махаббатқа, романтикаға, өзінше әлде бір мағынаға толы жаңа өмірді таңдап, кешіксе жауаптамайтын, бірдеңені қызыл кеңірдек болып дәлелдемейтін, ақылдаспайтын жаққа өтуде кетті. Сөйтіп бір кеште жұмыстан келе сала асығыс жиналып тізе бүкпестен тік тұрған күйінде Сайраға бар жағдайды ашып айтып салды. Ештеңе жасырмады. Бірнеше рет іссапарға кеттім деп осы қаладан ұзамағанын да мойындады. Бірақ мен сені тастамаймын деді. Ол бәйбішесін жұбатқандай. Тастамаймын дейсің бе? Деп қайта сұрады Сайра тамағына бірдеңе тіреліп тұрып. Мен саған зат екенмін ғой, балаларға не айтасың? Оларға өзім түсіндірем. Сендерге жас шеше таптым дейсің бе? Сайра қойшы, келіп тұрамын ғой. Балаларға келіп тұрамын, саған да. Келме, кетсең одан әрмен деді зілді дауыс. Ол Сайраны баяғыдай бұлқан-талқан болып үйді басына көтеріп айғайлап, жер жебіріне жететін шығар, мен білгем, сезгем деп, ебіл-дебілі шығып, жылайтын шығар деп күткен. Сол жеңіледі өзіне. Бірақ былайғы уақытта ашуы қазан қайнатарлық Сайра бұл жолы долданбады. Тіпті үнсіз қалды. Сәкең әрі таңғалды, әрі қысылды. Сол күйі үйден шығып кетті. Өзінің осы сәтте не кешкені Сайраның өзіне аян. Ол тастанды күйде еді. Бұған дейін құрбыларынан естіген ожақ-бұжақ қаңғырып жеткен сыбыстар жүрегін ауыртса да күйеуі тап осылай істейді. Екі кештің арасында кетіп қалады деп ойламаған. Күтпеген. Ызадан жарылардай болды. Ол кеткен соң ғана көз жасына ерік берді. Күйеуі бұдан неге жерінді? Неден суынды? Осынша жыл бірге тұрғанда көңілі қалған жері бар ма? Мүмкін кейде қызғаныштан, кейде болмашыдан ұрыс-керіс шығып кеткен шығар. Кейде ақшаны оңды-солды жұмсайтынына айғайласып қалатын болар. Бірақ сол үшін де бір жолы кете ме екен? Еркек болып адымын ұзартып, аз уақыт қызықтаған үшін кешірім сұраған болса, бұл қанша өкпелесе де ондай кімнің басында болмайды дегенге жеңдіріп кешірер еді ғой. Бірақ бұны тастап кеткені, мүлдем бас тартқаны ма? Осы уақытқа дейін сүймегені ме? Ешқашан жақсы көрмеген бе сонда? Сайраның ол әйелден қай жері кем? Жоқ, бұл да өзін нағыз әйел есептейді. Ұстаған дүниесі, пісірген тамағы қандай? Күйеуінің бұдан алыстауы қашан басталып еді дегеннен бас қатырып, әрі-бері ойланып көріп еді. Бастық болғалы жұмыс көп деп
Ерте кетіп кеш келетін кезі көп екен. Күйеуінің басшылық қызметке тұрғанда Сайра да қуанған. Ақша көбейген үстіне көбейеді деген. Саусағындағы сақиналарын ауыстырып қымбат тон алған сайын қуанышы сезімге белеткен. Бірақ кейде қуаныш дегенің бір жақтан жел соқса сейіле беретін түтін сияқты болғаны ма? Ақшаның еркіндік әкелетіні рас екен. Ақша бітіп еді, күйеу өзгере бастады. Кездесуі мен жиыны, аяқ астынан іс сапары көбейді. Содан басталған екен. Күйеу кетіп қалған бастапқы уақытта Сайраның басының сақинасы ұстап жатып қала беретін болды. Бір күні әйелдік әуестік жеңіп, бұған айырбастап кеткені кім болды екен деп әзәзілді сыртынан көргісі келді. Бұның күйеуінің есік алып еліктірген қандай әйел? Шіркін-ай, не мүсіні, не көркі ақ дегізірліктей болмаса екен. Көп кездестіретін кеспірсіз біреу болса екен деген. Тек бойы басын күтіп қалған ажарлы да сымбатты келіншекті көргенде барып оның сұлулығы мен жастығының алдында жеңілгенін мойындаған Сайраның жаны мұңлы еді. Бұрын соған мән бермепті де. Сенген адамның опасыздық қылып көңілінің қалғанын кейінгі ештеңеге селт етпей, жанында жақсы көру сезімін жоғалып, бәріне немқұрайлы болған кезде бос кеңістікте өзіңнен өзің ілініп тұра береді екенсің. Жан-жағыңа қарамасаң, таяныш қылар ештеңе жоқ. Сол кезде әлдекім жақындап жаныңа жылы тиер сөз айтса екен. Сонда сол мені міндетті түрде жарыққа алып шығар еді. Өйткені адамның саған деген ықылас ниеті де тұтатқыш. Кейде жай, кейде қатты. Кейде бықси жанса да бастысы шоқ береді. Обалы қане мұның жаны мұңлы кезінде құрбылары қасынан табылды. Жастық шағынан бірге келе жатқан қызба мінезді құрбысы. Түкте қайғырма, кетсе соңынан бір уыс топырақ. Тек ертең сотпен ажырасып өзіңнің балаларының үлесін бөліссе де аузыңды ашып дымсыз қалып отырма. Бүкіл жиған терген жас қатынға қалып қалмасын деп ақыл берді. Балалар болса өсті, ертең өз жөнімен кетеді. Соған ерегіскенде күйеуге шығып алшы бәлем, деп қайрады туыс әпкесі. Тек біреуі сыбырласы ғана Сәкеңнің бұл ісін не дұрыс, не бұрыс демеді. Бар болғаны Сайраны бәрі уақытша, бір күні өзі қайтып келеді деп жұбатты. Қайтып келмей-ақ қойсын. Енді оның маған не керегі бар? Осынша жыл бірге тұрып, баласын туып, қонағын күтіп отырған мені беті жылтыр қуыршаққа айырбастап сатып кеткен адамды өлсем де кешірмеймін. Өлсем өлейін. Енді оны осы үйдің босағасына жақындатпаймын. Оның атында естігім келмейді деп тұтанды Сайра. Кешіру, кешірмеу сенің оған деген көңіліңе байланысты. Егер ол қайтып келсе, ал сен әлі жақсы көрсең, бұл қиын болса да кешіресің. Меніңше оныкі уақытша әулиелік. Құрбысы осылай деп отырып әлдеқашан суып қалған шайды қасықпен сапыра түседі. Жоқ атама, тіпті атында естігім келмейді. Балалардан аулақ. Қызықсың Сайраш, кешіресің бе, кешірмейсің бе, шешім өзімдікі. Бірақ балаларыңа жақындатпаймын деуші болма. Ол қандай болса да, опасыз десең де сол балалардың әкесі. Сенің балаларың одан басқа кімге керек? Оның үстіне еркек деген табиғатынан полигам емес пе? Кейде олардың сезімі өздеріне бағынбайды. Бұл құштарлық деп аталады. Тіпті олар сөйткен күннің өзінде де сұлу әйелді көтеріп естері ауып кетсе де өздерін алдалмын деп есептейді. Көрде тұр, құштарлығы басылады, сезімі суиды. Сол кезде есі кіреді. Есі кіргенде саған қайтып келеді дейсің бе? Ха-ха-ха. Оған рахат екенде қаласа кете салады, қаласа қайтып келеді. Сонда мен кіммін? Не үшін оны қайтадан қабылдауым керек? Күйеуім болса да, балалардың әкесі болса да қалған көңіл шыққан жан. Мен оны кешіруге де, ескеруге де міндетті емеспін. Бұдан әрі Сайра көз жасын ірікпейді. Өкпемен өзін қор сезінуден шыққан көз жастары оның томпиған бетінен сырғып түсіп үлгермей еті жұмсақ алақандарының арасында жоғалды. Мейлі, өзің білесің. Мейлі, өзің білесің. Бірақ о бастан одақ құрған екі адамның арасында қандай да болсын бір көпір қалады.
екеудің көпірі. Ол көпір ескі ме, табаны әлсіз бе, бәрібір аты көпір. Біреу басқа бағытқа бұрылып кеткенде, екіншісі сол көпірді өртеп кетудің қажеті жоқ. Күндердің күнінде екеудің біреуі сол көпірмен кері оралғысы келіп, қайтып келгісі келуі мүмкін ғой. Мүмкін, мейлі өкініп болсын, қайтып келеді, өмірде бәрі болады. Сайраның құрбысы суып қалған шайды сораптап отырып айтқанынан қайтпады. Күндер өтіп жатты. Егер өткенді қайтара алмасаң, ештеңе өзгерте алмасаң, қолда барын жақсы көруің керек. Сайра енді екі баласын ғана ойлайды. Ендігі жұбаныш, үмітім осылар ғой деген бе? Балалары бұрынғыдай әлі елжірей түседі. Адам әйтеуір біреуге мейірімін төгіп, біреу бұны керексінуі керек қой. Күйеуін үйге қайтару үшін ешқандай қулыққа бармады. Ортаға балаларды салуды да ойламады. Бұл тәсілі бір жолға пайдаға асқанымен бәрібір уақытша болар еді. Ол балаларға әкесін жамандамады. Керісінше әкелеріне өкпесін жасыра алмай, торсаңдаған екеуін тыйып тастағаны бар. Ішінде бірдеңе қатып қалса да, күйеуі бірде киім-кешегін алып кетуге, енді бірде балаларын көріп шығуға келгенде, оны бұрынғыша қарсы алды. «Шәй ішесің бе?» дейді жайбарақат. «Жоқ, әуреленбе». Күйеуі ылғи асығыс. Балалармен біраз отырып әңгімелескен болады да тайып тұрады. Енді бөгелсе Сайра оны ұстап алардай алды-артына қарамайды. Сонысын ашуы келеді бұның. Кейде ол балалардың шаруасымен хабарласқанда аяқ астынан оған деген жаны қарсы тұрып, шымшып сөйлеп, қытайға жауап бергісі келсе де өзін ұстайды. Көбіне я жоқ деп қана жауап береді. Өйткені тап осы кезде бұрынғыша аттың басын жіберіп сөйлесе бастаса, терезенің үш қабатты шынысы шытынып, бәрі қирап түсетіндей. Егер бәрін қиратып, жер бетіндегі ең лас сөздерді айтып тастаса, еркегі адам төзбес. Осылай мінезі бар әйелден құтылғанына қуанып тұрып, өз шешімінің дұрыс екеніне еш күмән келтірмес деді. Сайра осылайша ашуын тежейді. Онымен бірге өткен жылдарын сыйлайды. Тіпті ештеңеден үміт етпесе де, оның көз алдында ізетке лайықты әйел ретінде қала алатынын біледі. Егер сезімі ортақ болса, екі арада бала дүниеге келіп, кейде ән де туып жатады, бірақ ол әннің көбісі мұңлы келетіні бар. Соңғы кездері Сайра телефонынан осындай шерді қозғайтын әндерді тыңдайтын болды. Күйеуі кеткелі ештеңеге зауқы жоқ, өйткені жанында махаббат жоқ. Күйеуімен өткізген жақсы күндерін ойлаған сайын ішінде бірдеңе өртенетін сияқты. Ол кейде тек бір жаққа шығарда емес, үй ішінде де күйеуі үшін сәнденіп, оңашада қылық көрсетіп, кейде әлдеңеге өкпелей тұрып беріліп. Осының бәрін соншама ынтызарлықпен орындауды білетін әйел болғысы келетін бір тілегі жанының тереңінде жасырады. YouTube пен скрипканың мұңлы сазын тыңдаған сайын жастығы суланады. Адам дененің жалпы мықты нәрсе екен ғой, деп ойлайды скрипканы тыңдап жатып. Құр ағаштың өзінен-ақ осындай аспап жасап шығарады. Ол аспап сыңсыған саз төгеді. Ал егер адамның өзінің жаны мұңға батса, оның өзі аты адам бола тұра ештеңеге пайдаға аспайтын, құр қауқиған ағаш сияқты болып қалады. Мысалы, қазір бұның өзі сол іші бос кеуек ағаш сияқты емес пе? Қайдағыны ойлап жатып, басына түспесе адам қараптан қарап ой кешпейді екен ғой дейді. Міне, күні кеше ағайын туыстың тойында ұзатылған қызға еріп, аяғын кербез басып, қайныларын қағытып, ортаға жайқалып билеп сыңқылдап сөйлеп жүргетін Сайра енді бұрынғыдай қонаққа баруды қойды. Қыдыруға зауқы жоқ. Бәрі бұған қарап, әне қараңдар, бұл әйелді күйеуі тастап кеткен деп саусағын шошайтып көрсететін тәрізді. Көрсетпесе де іштерінен немнесіне жетісіп қыдырып жүр деп ойлап тұрары анық. Арада 7 ай өтті. Соңғы кездері Сәкеңнің көзінің асты қалталанып тұратын болған. Бір түрі көңілінің хошы жоқтай, бір түрлі шаршаңқы көрінеді. Бірдеңені уайымдайтын секілді ме,
әйтеуір жүзінде бір ой бар. Кейде өз ойымен болып кетіп, орынбасарының не айтып жатқанын түгел ұқпай қалады. Оны басқалары да байқайды. Иә, Сәкеңнің жаңа қосылған жас әйелі сұлу екені рас. Сұлу әйелдер көбіне тәкаппар, мінезсіз келетін және сонысы өзіне үйлесіп тұратынын Сәкең білетін. Оның ойынша егер әйел ұсқынсыз болса, оған мінездіктің де үйлесімсіз. Өзі ұсқынсыз болса, оған тәкаппарлық қалай үйлеспек деп ойлаушы еді Сәкең бұрын. О баста жас әйелдің жастық қуаты мен жүректі шарпып өтер жалыны күш беріп жасартады деген өз басы иланған. Өзі оның алдында жарқыратып, танытып, осы уақытқа дейін жиған өмірлік тәжірибесін берсе, жас әйелден мақұлдау көріп, осы ғана қуанса, кейбіреуі 2, тіпті 3 әйел алып үлгерген, ортаның көз алдында өзінің де қадірін арттырса деген. Соңғы кездері оған да өзіне де күмән көбейеді. Өзі сұлу, өзі жас әйел бұл ойлағандай сезімшіл. Күйеуіне аса құштар көңілдің иесі болмай шықты. Оны Сәкең көп ұзамай түсінді. Жас әйелі мұны тек өз айтқанымен жүргізгісі келеді. Оған өзінің ғана қалауы маңызды. Өзін ғана артық бағалайды, өзін ғана ерекше жақсы көреді. Өйткені ол сұлу. Оның өз сұлулығынан қуат алып, ләззаттанатыны сондай, кейде қасында Сәкеңнің барын да байқамайтын сияқты. Сұлулығы оны асқақ, тәкаппар қылып, жанын жарқыратып, қуантып, асқақтатып, содан да болар, сұлу әйелдің жанында титте де тыртық жоқ. Сәт сайын айнаға қарап ажарлана тамсанып, сымбатына сүзіле қарайды. Кәрі күйеудің махаббаты мен ақшасы сол сұлулықты одан сайын ашып ажарландыра түскен. Уақыт өткен сайын Сәкеңнің көңілі ортайып қалатын кездері көбейді. Тіпті көбейгенде кейде жас әйел құрбыларымен караокеге кетіп ұзақ айналады. Кафе, сауна, спа-салондар. Оның бұдан жасыратын құпиясы да көп сияқты. Бұның әңгімесі оған түк қызық емесін де аңғарған. Сәкең бір көлеңке сияқты сезінеді өзін. Бара-бара бастапқы от сөнді. Құштарлық қызуы өшті. Ол өзінің жанындағы сұлу әйелден тек тұтынушы ғана көре бастады. Өйткені олардың сөз ләмінде тек қана керек, қажет деген сөздер ғана қалды. Менің анда-мұнда баруым керек, шотымды толтыру керек, жаңа модельдер таңдаймын, ақша керек. Өзінің мүлдем бөтен, тіпті жан дүниесімен қоса түгел алысып адамды тұрып жатқан көз жеткен сайын, түн ортасында оянып алып, өзін құлазытқан жалғыздықтан қайдағыны шақырып, ақыры есінен таяқ жеп қалатын ит секілді ұялып қоя бергісі келетін. Ол өзінің не істегенін енді түсінді. Ең қымбатын өзіне қажетсіз арзан қолға алмастырып алған екен. Әрі қарай не істерін білмеді. Өзінің кінәсін мойындауға бірдеңе жібермейді. Балшық жағылған бетімен айнаға қарауға да әзір емес еді. Соңғы кездері Сайраны ойлай беретінді шығарды. Балаларын жиірек көргісі келіп, үйіне барғыштайтын болды. Балалары барған кезде бұрынғыдай қуанысып қалса да, ер жеткен ұл, бой жеткен қыз өзімен өзі. Үнсіз есік ашып, сол бойда бұның бетіне қарағысы келмей басқа бөлмеге жылыстайтын. Сайраны көрген сайын оның қабағынан сыр аңдығысы, бірдеңе ұққысы келетін. Оның алдында өзінің бүгежектеп қалатынын байқады. Бұның осыдан 7 ай бұрынғы жасарып, өңі кіріп, қағанағы қарық болған келбеті пәс тартып, керісінше байы тастап кеткен Сайраның қабағы жазыңқы секілді көрінетін несі. Өзі бұрынғысынан жасарып, мол денесі ықшамдалып әдемілеп кеткен бе, жаны тыныш болғаннан ба, әлде бұл жоқта біреуге көңілі ауды ма? Ол сонда бұнсыз өмір сүруге үйреніп қалған ба? Осы өміріне риза болғаны ма деген ойлар Сәкеңнің оңсыз да қоңыл тақсыған жанын құлазытып, ішін суытып өтеді. Кейде оның Сайраға телефонын шалып бірдеңе айтқысы келетін сияқты. Бірақ өзінің оның алдындағы айыбынан кейін өйтуге де батпайды.
Тіпті өзінің қателігін түзей аларын да сенбейді. Борашқа айтса да, Бораш сен досымсың ғой, ара ағайындыққа жүрсең, қателескен досың үшін Сайраштың алдына барсаң дегенді айтуды да біртүрлі еркек басыны дәрежесіне ар көрінеді. Бораш қанша жерден досы болса да, басымды қатырма, кезінде не дедік саған десеше, өйткені Сәкеңе басында жасың 50-ден асқанда бұның не деген жанашырлардың бірі Бораш дос еді. Бірақ Сәкең ондай ақыл айтқыштарды бірден байқап жанынан жалыстап кететін. Махаббат дегенде кесел. Адам оны шалдықса орталық нерв жүйесі қозып алды-артын ойлатпайды. Сол кезде адам мас болады. Мас адам не істемейді? Мас адамға сен өйттің деп ренжуге бола ма? Ондай кезде саусағына Сүлеймен патшаның бұл да өтеді деген жазуы бар сақинасын тағып қойсаң да есін жия алмасы анық. Сайраш кешірер ме екен мұны? Жүйдесін үтіктеп жатып, көз алдынан бәйбішесінің байсалды жүзі елес беріп, оның баяғы жас кезіндегі еркек қылықтарының ойына оралып, кейде жұмыстағы компьютерінде сақталған отбасылық суреттерге ұзап қарап отыратын әдетті тапты. Жас әйелмен аралары барған сайын суи берді. Өйткені ол ештеңеге риза болмайтын, қабағы ашылмайтын, қайдан келдің, қайда кеттің деп қазымырлана беретін, кәрі күйеуінен мезі болғанын жасыра алмайтын болды. Бір күні досын жас әйел дуалап алды. Әйтпесе тым жақсы жігіт еді дегенге шәк келтірмейтін Бораш, обалы не керек, Сайраға барып, кім қателеспейді, өмір ғой, бәлкім ойланарсың деген ұзақ сонарлатып жеткізіп келді. Сайра не деді Сәкең оны көрген бойда. Ештеңе. Қалай сонда? Сен уайымдама досым, деді Бораш ыңыранып сөйлейтін әдетімен. Сосын асықпай телефонын біреуге жауап берді. Біраздан кейін барып ыңыранған күйі, әйелдің де намысы бар ғой, қанша жерден байы болсаң да өкпе деген оңай емес. Бірден келе қойсын дегенді қайдан айтсын? Бірақ көзінен көрдім. Үзілді кесілді қарсыда емес сияқты. Ең болмаса балалары үшін де ойланатын шығар, деді досы. 8 ай өткенде самай шашы бозара кеткен Сәкеңнің өзінің баяғы үйінің қоңырауын басты. Сайраш, мен сөйлесейін деп едім. Үн жоқ. Сайраш, сен мені кешіре аламысың? Тағы да үн жоқ. Кешірмейсің білем, деді еркек бір кезде шарасы таусыла күрсініп. Мен қателестім. Бірдеңе болды маған. Сайраш, енді бір рет шанс берші. Тағы да үнсіз. Сайраның тамағы бітіп қалған ба, әлде сөйлегісі келмеді ме, тырс етпеді. Сайраш, әйелде үн жоқ, мелшиіп тұр. Екі ұрты суланып, жүзі солғын тартқан күйеуіне қарап, жас әйелі қуып жіберген бе деп ойлады да, тұрып, кір енді деген күйі бұрылып кетті. Осындай ауыр үнсіздіктен 2-3 күн өтті. Әкелерінің үйде ұзағырақ бөгелгеніне балалар да әрі таңғалып, әлі қуанғандарын жасырмайды. Бірақ ешкімнің бұл жайында әңгіме қозғауға батылы жетпейді. Адамды кешірген жақсы, бірақ кейде кешіру арқылы өзіңді екінші рет өкпелетуге мүмкіндік беретінің де рас нәрсе. Сайра күйеуінің кешіргісі келген, бірақ ол мұны әлсіздігі деп түсінсе қайтеді? Ертең бір айнала беріп қайтадан кім біледі оны? Ал баяғыдан бері қасында келе жатқан күйеуінің 5 саусағындай білемін деген Сайра енді айта алмайды. Өйткені білем деп жүріп ауыз аңқайып ақымақ болып қалған. Ал кешірмесе өзіне де оңай болмасын сезеді. Онсыз да соңғы кездері іші лайға толы, қабарқалап жүргендей ауырлап қалжырап жүр. Тіпті сыртыңнан ештеңе сездірмесең де арқаңнан бірдеңе басып тұрғанын жасыра алмайсың. Әрі беріден соң кешіре алмауда тұрған ештеңе жоқ. Егер бұны шын көңілден жасау қолыңнан келмесе, демек бұған әлі әзір емессің. Ендеше Сайраның оның кешірмеуге қақы бар. Кешіруге болмайтынды кешірем деп өзін қинағанда не табады? Сол күні олар үйде екеуден екеу қалды. Екеуі де үнсіз. Ауыр үнсіздікте не бар екенін тек екеуі аңғаратындай. Бір кезде Сайра балконға шықты. Оның соңынан Сәкең де балконға беттеді. Түнгі қаланың самала жарығы мұң құбылып көз тартады. Өмір негізі қиын емес,
қиындататын өзіміз. Қарапайым бақытты сезіну үшін көп ақыл керек пе деп ойлады осы сәтте қаланың қызыл-жасыл көрінісіне жоғарыдан көз салып тұрып. Әрі қараған Сайрадан бері жылы леп сескендей сезілді. Осы жылуды қайыра сөзіне алса ғой. Сәкеңнің дәл осы сәтте әйелінің жанын қуантатын, кешірім тілей тұрып, өзінің ішкі сезімін білдіретін бір сөздерді тауып айтқысы келген. Бірақ қас қалғандай ойына ештеңе түспеді. Ол әжептәуір үлкен ұжымды басқаратын бастық болса да, соншалықты шешен сөйлемейтін. Осы уақытқа дейін әйеліне жылы сөз айтып та қарық қылмапты. Бірақ үнсіздіктен соң бір сұлба балконнан ішке қарай еңбекшеді. Екінші сұлба оны тоқтатты. Күйеуі мұның білегінен ұстағанда Сайраның шеке тамыры ысып кеткендей болды. Ол бүгін үстіне жақында сатып алған ұсақ гүлдері бар көгілдір көйлегін киген еді. Соңғы кезде біраз жүдеген болса да, тап осы сәтте балконның ауасы тымырсық тартып, көйлегінің кеуде тұсы тарлық еткендей кеудесін қысылғандай болды. Сайраш, кешіре алмасаң айт, менің көргім келмесе кетем. Бірақ оған емес, өзім бөлек тұрам. Оған енді бармаймын, қабылдамады деп саған ренжуге хақым жоқ. Бәріне өзім кінәлімін деп тарғыл дауыс. Қайтадан ұзақ үнсіздік орнады. Ол міне қасында тұр. Бұның күйеуі. Кешіре алмасаң айт деп міндеттейді тағы. Бұл кешірмеймін деген бір ауыз сөз айтса, қандай жағдайда да шешімі дайын. Еркектің өзімшілдігі мен көкірегі баяғы. Оның осы мінезінен бұның жүрегі ауырып, жаны тартылып жатқанын ол еш уақытта ойлаған емес. Ойламайды. Қайтсем екен. Өзінің жақын тұтқан адамға өкпелеп күн кешу не деген азап еді деп ойлады әйелі ыстық жасы бетін күйдіре тұрып. Екеуі де балкон терезесінен сыртқа мағынасыз көз салды. Екеуі бір-бірінің алдында жауап беруден қашып, сол терезе сыртындағы кеңістікке сіңісіп кеткендей. Сайраш, мен түсіндім. Мені мен қылған ол сен. Сенімен отау құрғаннан кейін ғой осы дәрежеме жеткенім. Сен менің берекем екенсің. Енді қалған ғұмырымда болды. Қойшы, жетеді. Бұдан кейін ешкім үндемеді. Олар ұзақ тұрды. Олар осы үнсіздікте шам жақпай-ақ қараңғы жерде бір-біріне ішін ашып сөйлесіп түсініскендей. Ауыздарын ашып әлде айтып жатпай-ақ өзара ұғысқандай. Бір кезде олар сыбырласып сөйлесе бастады. Тіпті өзара не айтып жатқандары естілмей қалды. Олар ұзақ сөйлесті. Біз неге сыбырласып тұрмыз, деді бір кезде әйел дауысы. Баяғыда есіңде ме? Екеуміз алғаш сөйлесіп жүргенде бақта келе жатқан едік қой. Бір кезде жаңбыр жауып кетті. Тіпті сатырлап қатты жауғаны сондай екеуміз тоңып қалып едік қой. Сол кезде қол шатырдың астында осылай сыбырласқанымыз есіңде ме? Я, есімде, деп жымиды Сайра. Бір кезде екі сұлба қосылып біреуге айналып кетті. Олардың арасында дәл осындай жып-жылы жақындық болмағалы қанша уақыт. Екеу ара жақындық. Балкон қараңғы болса да, көше жарығымен әйелдің жанары нұр шашып тұр еді. Сен енді менен бойыңда олақ салмайсың ғой, солай ма, Сайраш? Сайра күйеуінің құшағынан өзіне таныс жылуды сезіп тұрып, кешіре алғанда жақсы екен деп ойлады.